Мен Сатыбалдин Альпол Бейсенжолович, Қарағанды облысы Қарқаралы ауданы Жарлы ауылының номер 10-шы Нүркен Әбдіров атындағы жалпы білім беретін мектебінің дене шынықтыру пәнінің мұғалімімін. Бұл мамандықты таңдауым жай ғана шешім емес, бұл бала кездегі арманымның орындалуы. Мектеп қабырғасында жүргенде спортқа деген қызығушылығым ерекше болды. Әрбір жарысқа, әрбір жаттығуға үлкен ынтамен қатысып, өзімді өзгелерге үлгі еткім келетін. Сол кездің өзінде-ақ ертең мен де балаларды спортқа баулимын, оларды шынықтырамын, оларға денсаулық пен күштің құндылығын үйретемін деген арман бойымда қалыптасқан еді. Бүгінде сол бала арманымның орындалып, ұстаздық жолда таңдағаныма қуаныштымын. Менің педагогикалық қағидам қозғалыс өмірдің негізі. Дене шынықтыру сабағы тек жаттығулар мен қимылдар емес, ол ерік жігердің, табандылықтың, ұйымшылдықтың мектебі. Сабақтарымда дәстүрлі спорт түрлерімен бірге заманауи әдістерді қолданамын. Фитнес элементтері, ойын арқылы оқыту, саралап жаттықтыру барлық оқушының қызығушылығын арттырып, әр баланың мүмкіндігін ашуға бағытталады. Біреуінің жүгіруі мықты болса, екіншінің командалық ойында қабілеті жоғары, ал үшіншісі шыдамдылығымен ерекшеленеді. Әрбір жетістік мен үшін құнды. Мұғалім еңбегінің нәтижесін тек жүлделі орындармен өлшеуге болмайды. Әрине, спорттық жарыстарда топ жарып жүрген шәкірттерім бар. Бірақ мен үшін ең үлкен жетістік әр баланың спортқа, қозғалысқа, салауатты өмір салтына деген сүйіспеншілігін ояту. Қазіргі әлемдегі мұғалімнің миссиясы білім мен тәрбиені ұштастырып, ұрпақтың бойына, өмірге деген сенімділік пен құндылықтарды сіңіру. Дене шынықтыру пәні мұғалімі ретінде мен оқушыларды қиындықты жеңуге, достық пен бірлікті бағалауға, өмірді салауатты сүруге үйретуді өзімнің басты парызым деп білемін. Мен үшін спорт жай ғана ойын емес, немесе жарыс емес. Ол өмірдің мәні, жүректің қуанышы, адамның рухын шыңдайтын қасиетті жол. Спорт арқылы біз төзімділікті үйренеміз, ер-жігерді дамытамыз, алға ұмтылуды, жеңіске жетуді меңгереміз. Өзім де спорттан алыс емеспін. Волейбол, футбол, баскетбол және тоғызқұмалақ менің серігім, жаныма қуат сыйлайтын сүйікті ісім. Осы спорт түрлерінде талай жарыстарға қатысып, жүлделі орындарға ие болдым. Әсіресе ұстаздар арасындағы спартакиада мен үшін ерекше бәйге. 2022 жылы ұйымдастырылған мұғалімдер спартакиадасында номері 10-шы, 14-шы, 18-ші мектеп мұғалімдері командасы құрамында өнер көрсетіп, Қарқаралы ауданының біріншілігінде бірінші орынды иеленіп, облысқа жолдама алдық. Дәл осы жылы Қарағанды облысында өткен облыстық жарыста жеңімпаз атанып, Жамбыл облысы Тараз қаласындағы республикалық мұғалімдер спартакиадасында өнер көрсеттік. 2024 жылы дәл осы спорт түрінен Қарағанды облысындағы мұғалімдер спартакиадасында Қарқаралы ауданының мұғалімдер командасының құрамы бірінші орынға иелендік. Бұл жолы Қызылорда облысында өткен республикалық мұғалімдер спартакиадасында Қарағанды облысының құрама командасы сапында өнер көрсеттім. Спорттағы тағы бір мақтанышым Жарлы ауылының жастарымен бір командада шағын футбол ойнап, ауыл намысын қорғап жүргенім. Бұл тек ойын емес, ауыл жастарын біріктіріп, достықты арттыратын орта. 2025 жылы Қарағанды облысының әуесқой футбол командалары арасында өткен жарыстың ел лигасында біздің командамыз бірінші орынды иеленді. Бұл жеңіс ұжымдық еңбектің, ұйымшылдықтың, спортқа деген адалдықтың айқын дәлелі. Мен әрқашан оқушыларымды аудандық,
облыстық жарыстарға дайындап, сол аламандарда оларды көріп қуанышқа бөленемін. Волейболдан ұлдар командасын жасақтап, 2024 жылы Жамбыл облысы Меркі ауданында өткен Қазақстан біріншілігіне қатысқандығымыз соның дәлелі. Шәкірттерімнің белсенділігі, намыс пен жігер танытып, жүлделі орындарға ие болуы мен үшін өлшеусіз бақыт. Әрбір медаль, әрбір кубок олардың маңдай терінің жемісі ғана емес, ұстаз бен шәкірттің ортақ еңбегінің айқын көрінісі. Осы мақсатта мен мектепте волейбол және тоғызқұмалақ үйірмелерін жүргізіп келемін. Волейбол үйірмесі балалардың командалық рухын қалыптастырып, шапшаңдық пен ұйымшылдыққа тәрбиелесе, тоғызқұмалақ ойыны олардың ойлау қабілетін дамытып, ұлттық құндылыққа деген сүйіспеншілігін арттырады. Мен үшін ең қымбат сыйлық шәкірттерімнің спортты сүйіп, үлкен жетістіктерге жетуі. Өйткені спорт арқылы шыңдалған әрбір жас ертеңгі еліміздің мақтанышы. Бала кездегі арманымның орындалып, ұстаздық жолды дұрыс таңдағанмын. Шәкірттердің болашағын аз да болса да үлес қосып, олардың денсаулығы мен өмірлік ұстанымдарын қалыптастыру менің ең үлкен мақтанышым.